Армыстар, құрметті телекөрермендер, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы, студияда журналист Асель Салимова. Біздің бүгінгі бағдарламамыздың қонақтарымен таныс болыңыздар. Облыстық жастар саясаты басқармасының басшысы Күнтуов Нұрлан Жеткергенұлы және Интергаз акционерлік қоғамының технологиялық компрессор машинисті Бану Әбдібай. Қош келдіңіздер. Бүгін біздің шаһарға жалпы жұмысшы жастар жиналып жатыр. Өңірімізден батыс еліміздің батыс өңірінен, жалпы Ресейден де келіп жатыр деп естіп жатырмыз. Бүгінгі халықаралық жастар, жас жұмысшылар слетінің мақсаты, міндеті жалпы қандай? Осы туралы баяндап берсеңіз. Студияға шақырғаныңызға рахмет. Сізге біріншіден құрметті көрермендерге саламатсыздар ма дегіміз келеді. Өзіңіз білесіз, 30 қыркүйек бізде еңбек күні. Соның аясында жас жұмысшылардың халықаралық слетін ұйымдастырып жатырмыз. Бұл шараға көршілес Батыс Қазақстан, Атырау, Маңғыстау облысының өкілдері келіп жатыр. Сонымен қатар, енді бұл халықаралық деңгейдегі мәселе болғандықтан, біз Орынбор, Уфа және де Орск қалаларының өкілдерін шақырдық. Ол кісілерді біздің шақыруымызды қабыл алып, қазіргі күні біздің шарамызға келіп қатысып жатыр. Жалпы бұл шараның өткізілуі біздің облыстық жастар саясаты басқармасының жоспарына сай жүзеге асырылып жатыр. Яғни жоспарлап алдын ала дайындалған мәселе болатын. Бұл жердегі негізгі мақсатымыз тек қана заңгер, экономист сияқты кезінде сәнді болған мамандықтар емес, сонымен қатар өндірісте қызмет ететін жастарымыздың беделін көрсету, көтеру беделін, және де ол азаматтардың арасында да білікті, өзінің ісінің шебері, осы мақтануға тұрарлық тұлғалардың бар екендігін көрсету болатын. Осы өзіңіз айтып өткендей, сөзіңіз аузыңызда осы бір әріптесіңізді алып келіп отырмыз сізге. Бану Әбдібайқызы деген осы бүгінгі біздің слеттің қатысушыларының бірі. Сондықтан да осы шараға қазіргінің өзінде 100-ден астам делегат келіп қатысып жатыр. Тек қана өзге өңірлер емес, сонымен қатар өзіміздің облысымыздың да аудандарынан шақырдық. Бүгін осы слет барысында жақсы-жақсы идеялар айтқан, жақсы-жақсы ұсыныстар айтқан азаматтардың ішінде түрлі ауданның өкілдері де бар. Мартөк ауданынан келген азаматтар, Темір ауданынан келген азаматтар бар. Сонымен қатар өзіңіз білесіз, енді Ақтөбе жалпы өңірі өндірістік өңір болып саналады. Біздің өзіміздің мақтан тұтарлық, алға көрсетерлік жақсы-жақсы өндірістеріміз бар. Мұнай өндірісі бойынша мысалға бұл Ақтөбе мұнайгаз, CMPC Ақтөбе мұнайгаз компаниясы болса, кен өндіру мәселесі бойынша, оны өңдеу мәселесі бойынша Қазхром АЗФ-ның өкілдері келіп жатыр. Ол кісілер бізге келіп, өзінің күнделікті жасап жатқан жұмысы жөнінде әңгімелеп, сонымен қатар еңбек династиясы деген бар, еңбек әулеті. Сол әулетті де бүгін біз осы слет барысында таныстырып, көпшіліктің тарапынан қолдауға ие болдық. Енді Бану, сізге сөз берейік. Жалпы қай жақта жұмыс жасайсыз? Осы слетқа сіз арнайы қонақ ретінде шақырылдыңыз ғой, иә? Қазіргі жастарға, студент жастарға, немесе мектеп оқушыларына болашақ осы мамандық таңдайтын не айтасыз? Сіз қалай осы еңбек жолына келдіңіз? Қандай тәжірибелер жинап жатсыз? Мен Әбдібай Бану Әбдібайқызы. Алматы облысында, Алматы қаласында Қазақ ұлттық техникалық университетінде мұнайгаз ісі мамандығы бойынша білім алып келдім. Интергаз компаниясының атынан сол организацияны арқылы оқыдым. Сосын олар организация бітіргеннен кейін өздері жұмыс қалды. Ол Крыммен қазіргі уақытта Красный Октябрь тораптық өндіріс басқармасында технологиялық компрессорлер машинисті болып жұмыс атқарамын 2016 жылдан бастап. Осы компаниямызда бізде жастарды қолдау көрсетіп, олардың елімізді дамытуға үлесін қосып отыр. 2017 жылдан бастап осы Интергаз компаниясы өздері арнай жағы слеттар ұйымдастырып отыр. Ол 2 жыл қатарынан болды, 2017-2018 жылдар. Соған өзіміз үлесімізді қосып, ал болашақ жастарға осындай жағы мамандыққа алдып, сол елімізді енді дамытатын қатарында болсын дейміз. Енді айта қойыңызшы, қазір жастар жаңада айтып кетті, слетта да естідік, бастық болуға, басшы болуға, басшылық орынға бірден отыруға көп қызығады. Осы төменнен бастау қажет пе жалпы, әлде бірден биікке өрлеу, биікке ұмтылу қалай ойлайсыз? Мен енді басында негізі жаңағы жұмысшы болып жасаған дұрыс деп есептеймін. Себебі деген, ол жұмысшы болып жасасаң, сен оның жаңағы жұмыстың мәнін түсінесің. Ал сен жоғарыда отырсаң, ол сен отыра қаласың, ал негізі жұмыстың нақты несін білмейсің сен. Ал енді мен мысалға өзім жұмыс істеп жатқан жерімде, мен басшыларым маған сол жердің өндірісті маған жаңағы таныстырып, үйретіп жатыр. Мен оларды біліп, сосын болашақта барып, мен жаңағы
бастық бола алам деп айта алам. Соларды білгенім бар. Нұрлан, сіз айта қойыңызшы, жалпы осы слет болсын, немесе жастармен байланыс болсын. Жұмысшы жастарды жұмысқа тарту үшін қандай оларды қалай қызықтыру керек? Немен қызықтыруға болады? Жалақысын көбейту керек па? Немесе тұрмысын дұрыстау керек па? Осы туралы. Жалпы айта кету керек, қазіргі күні жұмысшы жастарға осы саланы таңдаған азаматтарға қолдау мемлекеттің тарапынан көрсетіліп жатыр. Өзіңіз түсінесіз, бізде облысымызда 208 мыңнан астам жас азамат болатын болса, оның барлығын гуманитарлық, өзіңіз түсініп отырғандай, заңгер, экономист сияқты гуманитарлық мамандықтарға тарту мүмкін емес. Сондықтан да қазіргі күні осы техникалық мамандықтарды, жұмысшы мамандықтарын иеленем деген азаматтар грант бөлініп жатыр мемлекеттің тарапынан. Сонымен қатар, биылғы жылы облыс басшысының өзінің жеке бөлген гранты бар тағы да, оны өзіңіз де білесіз. Жоғары бал жинап, бірыңғай ұлттық тестілеуден өзін-өзі көрсете берген азаматтарға сол гранттар берілді. Сонымен қатар, тағы бір айта кетерлік жайт, облыс басшылығының тарапынан жүзеге асырылған жұмыстың нәтижесінде біздің өңірімізде қызмет ететін мұнай, газ, кен өндіру, басқа да салаларда, өндірістік салаларда қызмет ететін компаниялар белгілі бір грант бөліп, ақша бөліп, өзінің болашақ қызметкерлерін оқытып алып жатыр. Оның бір мысалы, мен айтып өткендей, Бану. Тағы бір айта кетерлік жайт, бұл компаниялар жоғары-жоғары бал жинап, жақсы оқуға ынтасы бар азаматтарды шетелдік, өзіміздің отандық жоғары оқу орындарына жіберіп оқытып жатыр. Сонымен қатар, мемлекеттің тарапынан өзіңіз білетіндей, техникалық мамандықты иеленем деген азаматтарға арнайы гранттар бөлінген. Бұл арнаулы орта оқу орындарында, яғни жай сөзбен айтатын болса, колледждерде, техникумдерде оқытып жатыр. Яғни барлығы бір уақыттан жоғары білім алмайтын болса, ол азаматтар алғашында арнаулы орта оқу орнын тәмамдаған соң, әрі қарай жұмысын жүзеге асырып, тәжірибе жинап, содан соң қажетті жоғары білімді алуға мүмкіндігі бар. Дәл қазір осы орайда жақсы-жақсы бағыттар жүзеге асырылып жатыр. Және бүгін шара барысында айтып өтілгендей, қазіргі күннің өзінде біздің өңірімізде сол техникалық мамандықты иеленем деген азаматтарға арнаулы оқу орта оқу орындарына 3900 грант берілді биылғы жылы. Яғни ол азаматтар егер жоғары оқу орнына түсуге мүмкіндігі болмайтын болса, университетке баруға мүмкіндігі болмайтын болса, сол техникумдарға, колледждерге барып білім алатын болса, одан әрі ол нақты бір істің маманы болып шығады. Яғни маман болып шыққан соң, енді мамандығыңыз болғаннан кейін сіз жұмысқа орналасасыз, одан әрі тәжірибе жинап, өзіңіздің отбасыңызды құрып, одан әрі осы біздің қоғамымыздың, мемлекетіміздің бір мүшесі болуыңызға мүмкіндігіңіз бар. Жаңа слет кезінде біздер оқушыларды көріп қалдық, студенттерді көріп қалдық, оларды арнайы шақырттыңыздар. Олар не түйді қазіргі? Өзіңіз енді дұрыс айтасыз, бүгінгі күнгі оқушылар ертеңгі күнгі студенттер. Яғни ол орта білім алған соң, әрі қарай жоғары оқу орындарына, арнаулы орта оқу орындарына түседі. Осы орайда тағы бір айта кетерлік жайт бар. Мысалға, қазіргі күні біз ұрпақтар сабақтастығы деген бағытта осы күні қазіргі күні түрлі салаларда жақсы-жақсы деңгейде көрсеткіштерге жетіп, белгілі бір лауазымды иеленген азаматтар спорт саласында болсын, басқа салада болсын, өндіріс саласында, кәсіпкерлік саласында жақсы деңгейде өзін-өзі көрсете білген тұлғалармен кездесулер ұйымдастырып жатырмыз. Бір ғана мысал, жуырда спорттың бір түрінен өте жақсы жетістікке жеткен Бақтияр Аюбов сияқты, Жалғас Жұмағұл сияқты азаматтармен кездесу ұйымдастырдық. Бұл кездесудің негізгі маңызы, негізгі мәні ол азаматтар, мен де сіз сияқты оқушы болдым. Мен де сіз сияқты қазіргі күні мектептегідей білім алып, осы деңгейге жетіп отырмын. Жетудің негізгі мәселесі ол еңбек сүйгіштік және де өзіңнің алдыңа қойған мақсаттарға жете білу деп ойлаймын. Ал бүгінгі шараға біз мысалға колледж осы оқушыларын, мектеп оқушыларын шақырғандығымыздың негізгі себебі де содан. Яғни азаматтар келіп, алдында осы отырған дөңгелек столда отырған азаматтар, яғни Бану сияқты лайықты азаматтарды көріп, яғни жұмысшы саласында жұмыс жасайтын, өндіріс саласында қызмет ететін азаматтарды көріп, өзіне белгілі бір ой қалыптасатын болса, бұл бүгінгі біздің слеттің жеткен жетістігі деп білемін. Бану, сіз айтуыңызша, жалпы осы слетта сіз қандай ұсыныс пікір білдірер едіңіз? Жастарға ары қарай қолдау болу, қандай ұсыныстарыңыз бар жалпы? Енді бүгінгі слетта жағы әр мекемелермен тәжірибе алмасу деп білем ең бастысы. Өзіміздің білетімізді оларға үйретіп, олардың білетінін бізге үйретіп, сол кезде
жағы ортақ бір не нәтиже шығады деп ойлаймын. Жақсы. Құрметті қонақтар, біздің эфирімізге келгендеріңіз көп-көп рахмет. Эфирлік уақытымыз енді тығыз, аяқталуға жақын. Құрметті көрермендер, эфирлік уақыт тамам. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонақта болған облыстық жастар саясаты басқармасының басшысы Күнтуов Нұрлан Жеткергенұлы және Интергаз акционерлік қоғамының технологиялық компрессор машинисті Бану Әбдібай. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.